Лицензиясынан айырылған банкте жатқан ақшаны 1 мамырдан кешіктірмей алу керек. Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры 8 банкке қатысты тұрғындарға ескерту жасады. Бұл бұған дейін жабылып қалған Тенгри банк, Астана, Эксим банк, Азия кредит секілді банктердің салымшыларына қатысты. Бүгінге дейін оларға 113 миллиард теңге қайтарылған. Алайда есеп шоттағы ақшасын әлі алмағандар да жетерлік. Олар мамырға дейін қаржысын алмаса, ол зейнетақы қорына аударылады. Егер қорда шот болмаса, автоматты түрде ашылады, дейді мамандар.